아, 기세임 스타시 고요도 쇼리. 그거 쏘면 누구 타마 게임 그 있나? 일단 기대보자. 게임 그것을 타마 게임 뭐나 민호스 타마 도스를 봤어 아이들 그 눈이 뭐야? 이게 그런 게 이제 아 그냥 손 반 버리면 신비스 아 코는 수다봤대. 가스고 수다봤. 코는 마을 뿌려 나는. 소송 고요고요지 수도 좀 더 가서 브리맨 브루커스 코나카 샤카라드니가 갓 안한 집으로 코는 사태표 수다가 갓 아 그런 데는 집 뭐면 아시카드라는 것도 없어 아시카드라는데 수위도 주는데 브리맨 애들 뭔가 희금했고 왜였으면 아무것도 워터하면서 워터하면서 맨 tör도 워터하면서 사이라 브리맨 뭔가 샤이 그랬다 막 샤이 드시 워터인데 이 어느 장면 베리사람 아 소는 계속 가입고 샤이 치고 가서 대한 거냐 소송 고요고요인데 이 샤이 오스터인데 뭐 된다 жоқ деп мен бір мінезім бір нәрсені алсам соны ана төбе түскенше білгім келеді да сосын мына қайттан кесен қайтын мына кесені енді мына неғылдыра қайттан осы жақ мына жағыма жібер дедім да құйып а төгіңдер деді төгіп қайттан жіберіп алдыңғы шайдың дәмінді бірден түсіне қойдым арамызда қамшы ойнаған біреу отырған тұғын ә сен қолымнан ұстадың қолдың нені сосын әйелге тапсырма бердім енді маған кесені өзің анарын алып әкеліп бересің сонан енді барған жерде маған кейін жол ашып қояды кесені әйелім ғана әкеліп береді өзі сонан басталып сөйтіп мына хикмет қой кіртеп кіре берді кіре ақырында мен ол қазір де ойлаймын да бүгінгі соның өзінде мен арам жеп жүрген екенмін ғой ана мүмкін емес анау тамақ бір жерден тамақты ішсем ішіме асқазанына тас түсіп кеткендей болады ананы келіп сосын арыстан барамын суын көбінесе мен алып қоямын сонымен қайта қайта ішемін асығын шаямын сосын ақырында әбден азапты көргеннен кейін мен бірыңғай оразаға үш жыл ораза ұстадым сен қазір 39 күн ораза ұстадың мен үш жыл қатарынан ораза ұстадым үш жыл оразада жұрттың бәрін үйретіп болдым да мен танитындарым бәрін ә оразасыз ғой дейді иә дейді кейіннен үш жылдан кейін қойдым ғой соны енді бірақ айлап ұстап жүрдім екі ай ұстаймын бір ай неғылған сөйтіп неғылдым да бірақ тұтас ұстаған жоқпын сөйтіп неғылдым сонан кейін енді ол тамақтың қызығы енді жолда жүргенде енді үйден шығып тамақ жеп едім тұрмыз үйін алып шығасың өзің ыдысыңмен жүресің бір күні сөйтіп отырып пойызда тамақ іштім ішім деген кеуіп кетті да бірден іш деген желденіп қасымдағы өзіміздің әйелім тұр сонан ана жерге құзырда біз бейнеуге баратын бәрі күлді о тоқаңды сендер ауыртып алыпсыңдар ғой деп шәкірт сонан бейнеуге барғаннан кейін ана ордадан тамақ істетіп қасымда өзім ана еркек бар тағы бір аққу бар солар мініп пойызға отырып та өзім бір көрпеде бөлек енді ешкім жоқ қой енді ешкім бізге не болмайды деп сонан олармен бірге тамақ ішемін тағы жаңағыдай жағдай келді да ішім кеуіп деген кәдімгі шар болып кетті сосын қойдым мен болмайды енді мен маған пойызда тамақ ішпе дегендей сөйтіп қорықтым да соны тағы да бір күні бейнеуге баратын болдым енді бейнеуде ордамыз бар сонан әйелім үйден тамақ істеп берді бәрін таза банкілерге салып берді сөйтіп отырып өзім отырып жұрттың бәрін шай ішіп болып енді ананы неғылайын десем арғы белгі береді да ішпе деп қолдан ұстап алып әрі отырдым бері отырдым ішім ісіп кетті бірақ енді тағы нәпсі тағы бар алдымда ана аяғымның ортасынан қойып қойдым да дорбаны ішіне қолын тығып ана қақпағын ашып анадан алып жаңағы жеп сол ақен тағы ішім кеуіп кетті өзі таза тамақ қой сосын қой құрсын дедім да енді бейнеуге дейін ашып бардым барғаннан кейін тамақтың бәрін өткізіп мына таза тамақ еді деп сосын енді қайтардан ішпеймін мен бітті деп соны қайтарда жұмысын бітіріп қайтып келатқанда отырмын да қасымдағылар айтқан сендер маған тамақ іше деп айтпайсыңдар мына жерде не қылмайсыңдар арақ ішемейсіңдер деп сөйтіп тапсырма бердім де отырдым мен ал егер не қылатын болсаңдар мен бір не бар қызылордан бәрін мен таниды анау милиционерімді түсіріп кетемін дедім да аралдан бастап басталады дедім сонымен ана қасымдағы қолып соған кіреді сіз қалай сонда алматыға дейін тамақ ішесің иә ішпеймін деді болды ештеме ішпеймін су ғана ішемін болды сөйтіп енді жолда келатқан аналар тамаққа отырады мен шетінде отырамын бүйтіп ағызып қарасам бір адам кетіп барады біреу арақ ішкен біреу басқан иісі иіс қалып қойды оның мен келіп менің алдымнан өтеді де кәдімгі адам ұсап мен тұншығанда ғана бүйтіп кәдімгі басымды бұрып сөйтемін сөйтеді де ана бір тамақ үстіне жүгіріп барады тұрады иіс ана соны қосып соғады сонда ана тамақтың иісіне жұрттың иісі келеді екен оны қозғалып жүреді екен сонда түсіндім а мынандай хикмет екен ғой деп сонда енді сол ана сонда дәретсіз отырған сондай жерден мысалы ешқашан тамақ ішпеймін ғой ондай мейлі қандай өйткені ананың иісі жетіп келеді қазір ғой жалаңбас отырып ішеді ғой жалаңаш отырып тамақтың ананың иісін шошқа сияқты өзінен шыққан иіс қой осы дейді сосын адам басынан
мочевой кислота дейді ғой. Біздің бүйректен мочевой кислотаны бас мидың ойлау қабілетіне не қатты әсер етеді. Сол канал көбірек барса, адам ерекше шығып қалады. Соған байланысты. Мына бір вдохновение дейді ғой. Озарение деген сол анау біздің бүйректен байланысты, бүйректен қуат. Бүйректен қуат ол от қой, ол қанды болғанша қазақ шыққан сыдық қой, қышқыл, сыдық қышқылдар. Сол мен не қалады. Енді сондай барғаннан кейін қазір жалаңбас жүрген әйелдердің басына сыдықтың іші шығады ғой. Сыдықтың іші шығады таза, өйткені ол ана ойланады, басы не қалады. Енді сол енді бала кезімізде біздің шешеміз үйде екі қыз болып, ана қыздар не болса төсекке жіберіп қойса, ұшқыр-шығыр көрпені дейді. Ұл сүйіп қойса, аудара сал дейді. Сосын мен енді айтам, ана ұл сүйген кезде аудара сал дейсің. Қыздікін не ондай неге шығару керек деп не алсам, болмайды канал, иісі бар, оны сарғайып кетеді дейді да. Шыннан кейін қарасам, қыздың дәреті ана нені сарғайтып жібереді екен. Қандай нені? Матаның өзінде сарғайтып жібереді екен. Ауылдың дәреті білінбейді де, су құя салады да ұяласа болды. Ол неге десең, кейінесің ғой, ана еркектің дәреті немен байланысты? Хлормен байланысты. Хлор деген енді ол тазартушы ғой мынау. Суға да қосады, хлормен байланысты. Ал енді әйелдің дәреті натриймен байланысты деген. Кір сабын жасайды. Ана өзіне несін қатып алады. Майын ерітіп жібереді. Сондықтан кейін енді сол енді әйелдің дәреті ол ұлы болғаннан кейін басынан шыққан иісі де ұлы ғой. Сондықтан әйелге жалаңбас жүруге болмайды деген соң. Енді соны енді қарап отырсаң, хлор еркектің басынан шыққан ана мочевой кислота иісімен әйелдің есеуі екеуі қосылған кезде нашаға айналады екен да. Сен сонда жалаңбас отырып тамақ әйелге кетін десем, сен наша жеккеннен білесің ғой. Осындай ойланып жатыр мінекей. Ішіңе жылан болады ол, жылан болып пайдаланады. Осылардың бәрін білу керек. Сондықтан енді бұны сен бұның сондай екенін білмейтін болсаң, сен кез келген жерге тамақ ішіп қоясың. Сосын енді ауырады да жұрт ауырады да тамақ жайып қояды да сол жерде құран оқиды да ол ішіндегі сасық иісінен бәрі қарасаң ана адамдарды шыққан иістің бәрі ана тамаққа қарасады да неше түрлі тарақан құрт қайнап кетеді. Сол ана тамаққа кіріп шығып жүреді да соны жейді. Міне бұл қағидаларды сақтау керек. Мұнсыз болмайды. Бұның бәрі сені бір қасиет меңгеріп жұрттың бәрі бір неғатын сен анау жеті ата әруақтың алдында сенің парызың бұл соны көтеруің керек. Сондықтан оны өзің нәпсің осылай соқсасың. Бұл осы дайындық мінекей. Бұрынғы мүмкін әулие болған сондай соқтылық мінген аталарың болса ол саған жалғану керек. Ал сен ана тұрған үстінде сасық иісіп тұрса оны ол жұпар иіс саған қалай жалғансады? Олар жұпар иіс болып келеді. Мына әулие әмбиелер қарасаң жұпар иіс болып келеді. Ал оның төменгі сатын неғылатын болса ана жындардың дәрежесінен төмен түсіп кетсе олар ол сасық иіс болып келеді. Неше түрлі не болып келеді. Келеді. Мен өз басым кездестім соны талайды. Ақылдың әруағымен де кездестім. Ақылым ұлып басы саған кіретті. Сені хабар кетті батамен. Сосын ойладым. Ақыл деген ол шылым шекті ғой енді. Деген мен иіс болды да ондай. Мен өмір шылымды не қылмаған. Ауызға да алмаған. Ауызға алып тұрған соң түкіріп тастап бір не қылам жерген кезімде бір кездерінде бір. Жындықты ол айтым. Күреш деп ауызыма алып сонан кейін оларды қайтып ол темекі жолмайтын болды да. Ауызға да алмайтын болды. Сөйтіп жүрем бір күн аян көрсетті бір орыстың үйіне кіріп. Бижан сияқты күн тұр соған қарасам темекі шылым деген көп көп маған қот топор берші деп терезесін ашып жатыр екенмін да таңертең тұрсам деп күркілдеп жатырмын да көкірегім бәрі қыстанып кеткен шын ауырттығым соңынан тарттым ана әлмерек атаға бір жеті әлмерек атаға суға түсіп кетті ана көкірек деген деген мені бір құтқарған әлмерек атамыз ол сөйтіп жүрген кезде бір ай ма бір жарым ай өткен кезде тағы да сондай болдым ох мына ауылдың несі енді енді сол адам бір күн осыны ауысады ғой сөйтіп ауырдым сөйтіп анау дайындығы бар екен сонда осындай ол енді бұл қазіргі заман ал енді бұрынғы біздің ата бабаларымыз бұл шылымтың ешқандай не таза жұпар иісті ғой ол аруақтарың небір әулиелер бар небір ол ешқандай киімін біз сияқты жалаңаш жүрмеген сол аруақтар бізге жалғанайын десе біздің үстіміз сасық өршіміз оған сәйкес келмейді өріске өріс жалғанады сосын мына иіссу кәдімгі мысалы иіссу дегеннің өзі бір не болды үстіңе иіссу ішіп жіберетін болсаң дәл сондай иісі бар ана бір кран ауру ол да қасына өткен кезде сен соған жалғанып кіресің ана өзің алып аласың иіссу себебі болмайды ғой еще болмайды ешқандай иіссу да не де оның міне осының өйткені осының бәрі қазір заманның бір не болғанымен де осының бәрі зиян соның бәрін сен шеттеріп не қылатын болсаң кейіннен сенің өзіңнен иіссу шыға бастайды да
оны әйелдер түсінеді. Ой, мына кенжебайым үстінен шығар ішті отыр ғой деп. Бұрын мен де сондай болдым, сондай дәрежеге жеттім де. Бір жарым ба, екі жылдай мен қамшыға түспей, өзімді өзім сонда айтады екен, мына кісі не ісу сеуіп алған деп. Мен қасына біткен кезде әтірім ес шығады дейді да әйелдер. А мен әтір дегенмін жақсы бала кезім есепкен емеспін. Ал қамшыға түскеннен қазір мысалы қамшылаймын ба, сендердің есігіңді аламын, мен де қазір әдіртігі қайта керінше. Қазір бижанды қамшылаймын ба, бижанның ана сасық есіктері шыға бастайды, оның маған қозғалып. Сол есікпенді мен де жалғанам. Бұның ана ойы, бүкіл нәрсе екеуміз өрісімен жаланамыз. Сондықтан оның менде де жауапкершілік, сенде де жауапкершілік. Енді мен сені, саған осындай аруақты кіру үшін менде жауапкершілікпен болған екен. Мен өзімді талатып, оны таза ұстауға ұстамын. Сенде неге ондай болмау керек? Албатта, аруақтың қуаттыласы бұл жан менде ештеме жоқ. Өзің атаның аруағы саған кіреді. Бірақ ол кім арқылы? Мен арқылы кіреді. Мен ортатаным өткізшімін. Тек қана. Менің атамның аруағын қайтсын сен. Яғни саған өзің атаған кіре алмай тұрған міне ол аруақ кіру. Қазір кенжебай қамшы алдына қанша өзің атаған аруақ кірді. Ырза болды. Ол кәдімгі сенің өзің шығады қайтадан, өзің өрісін алады қуады. Сен ана жұмыс істеп аласың, не барсың. Сондықтан сенде жауапкершілік соны таза тамақ беру керек. Сенен өріс ана калория дейді ғой, жау калория бөлінеді. Сол калорияда сасық ұстамау керек. Сондықтан сене арам тамақ жемеуің керек. Мына қағидаларың бар сол үшін керек. Таза тамақ жеуің керек, өрісің таза ұстауың керек. Ай, менен өріс бөлініп шығады ғой. Мен қазір кіріп жатырмын ғой менен. Мен мында алып жатырмын ғой. Сол атаулы аруақ енді ол неге? Ол кезде білім болған жоқ, қат таныған жоқ, не болған жоқ. Сенің қазір білімің бар, қат таныдың ба, сен Құранды оқу деген сон. Егер сен Құранды оқып отырсаң, ана өріске сен Құранды жазылады оқыған. Міне, оның құпиясы сол. Сөйтеді де, ол өріс сен өндіріп бересің, сол өрісті сол атаулы аруақ алады. Сол арқылы қуаттанады. Сол арқылы енді ана жәннатқа кіре ме, ұшмаққа кіре ме ол. Міне, осыған біз жауапкершілігіміз. Соны тазартып беру. Сендер жүкті десіңдер деген сол жүк. Адамның сондай қиналып жатқан ата-аналарың бар. Біреуіне білім жетіспейді, біреуіне өнер жетіспейді, біреуіне не етпейді. Сен өзіңде тұрып осының бәрі. Біз қазір мына заман қандай бір не болғанмен де түк білмейтін мәңгіт болғанның өзінде де біз бұрынғы ата-аналарымызға қарағанда әлдеқайда неміз ғой. Дамыған заманда өмір сүріп отырмыз ғой. Сен көрген, естігеннен бұрынғы ата-аналарымыз бұны бір ауылдан бір ауылға шықса мен пәлендегі жерге барып қайттым. А сен күнде алып туысқаның болды. Ананың бәрі қарап жатқанда Алла тағалам беріп қойған несі ғой осы. Оның бәрі. Біз енді кітап оқымағанмен де біз енді соның бәрін білеміз қазір тұрған тұрмыстағы жағдай. Осының бәрі білім. Өмірден үйренген тәжірибе. Сол ана көлеңкеге қосылады. Сонда осы өмірге енді біз анау бағзы жаманда өткен тек ауылдан басқа шықпаған нені білмейтін сол осы заманға бейімделеді көлеңкені алып. Міне дәл сен сияқты ойланығы ден сәл сияқты күрігі бірақ ол бізден көрі аллаға жақын алламен де көрте тұрған хабаршы алладан тұрған бізге жеткізуші болады. Міне қазір оның құпиясы осында әр уақыт көз осыдан ажырап қалған сосын қарап ойлап киімді өзгертіп өзгерістер бола бастады деп. Павлодардан дәулет пе мысалы баста айтқан менен соны бүкіл аққулардың бәрі менен деп жек көріп осының бәрін орындатамын деп мен ішінен ойламай қайдам ол оңай емес әйелдерді сен көндіру әсіресе осы ата жол кезіндегі ауылдың кезіндегі масылдым деген әйелдерімнің бәрі шетінен қасқыр ғой сондайларды жинаған ғой оларды көндіру оңай емес. Бәрі кәдімгі сол кезінде ғана кәраматқа байланып қалған. Солай бата болса болды, кәрамат бола береді дейді. Бірақ келіп күні оған келмейді. Ау. Тып тыныш алған үйренгенмін ғой кішкене. Енді онда мен демеуім керек еді ғой. Енді бижан қабылханұлы дейді жүрек талында дейді қабылып қабының белгісі бар дейді. Яғни оны өзің сезінесің ба, сенбейсің ба, сезбейсің ба, білмеймін. Бірақ ол енді аруақ саған көріп қабыны белгісі бар дейді. Көкіректе тұр дейді көлегеленді. Мына көкіректе мына тұр деген ол қара адамның несінде мына қара қуаттар болады өзің. Ең сенің мына адам өзінің тоғыз тұр мына шар сияқты нелер ғой рентгенге түседі да солардың бәрі адам бір ақпараттық жүйелер ғой. Соған сен соны мына құран оқымадың басқаны толтырып не болмасаң сарай ақылдың сарайын соған ғана қаралып кіре алады. Сен көкірегіңді көлегеленіп тұр дейді. Жұтқыншақта жабысқан қалбар дейді. Оны байқайсың ба жұтынған кезде бір
сезінбейсің бе бір деген бар сияқты қыл бар дейді ол оның аруақтың оң жақ ол не ол қыл қыл деген бір бірдеме жырып кеткен сияқты ма бірдеме жасып тұрған сияқты ма бір қарқынғанда я бір қыши ма сондай нәрсе бір белгі болу керек жұрттың жақта енді оны сезінбесең онда сезінуді жаңа әлі кейін түсінесің оны сезінуді жаңа ол жерде ана сезін ауру емес ауру емес ол енді қаралық нәрсе ғой ол бірақ түбі ауруға айналып кетуі мүмкін осылай жүреді жүреді да өйткені оның мына әрбір денеге жабысқан қаралықтың сезімдік жүйеңді ағытып тастайды да болды сен сезінбейсің ана мейлі сенің денеңнен сорып жатса да сен оны сорып жатқанын білмейсің қақырып постоянно сол көкіректен сол соның енді белгісі сол оң жақ құлақта суықтық бар дейді құлағың шаншиын оң жақ құлағың суықтық бар дейді сондықтан ана басты неғып жылы ұстау керек табан өрісі тозған табан өрісің тозған енді сен енді көбіне аяғың дұрыс немаған жаңағы мәсін міндетті түрде енді деуің керек деген сен басында мәсі кейін қайтадан тасып тастадың енді өрісің жермен жалғанбай тұр да жермен жалғанбайтын жерден қуат алмай тұрсың өрің тозған ұйқы безде қозғалыс бар дейді ұйқы безінде ұйқың тынышсыз ба не бар әйтеуір ұйқы безбен байланысы бар не бар шаш түптерің тесігі кеңейген жалаңбас көріп жүргенсің шаш түптерің тесігі жалаңбас көріп жүрген осындай бар ана тері неге жабысып қалады түктібай атаның қыспағы бар екен бауырынан бері көреді түктібай атаның яғни сенде бір бақсылық бар жауырыннан ба иә жауырын күшейе береді иә сол енді сол түктібай атаның қыспағы бір жағын неғып тұр енді бақсылық қасиет бар сенде құққа байланған қаралық бар дейді міне барлық сенің жаңағы әйелдермен ажырасу бәрін неген ол мынау тұрған құлықты байлап тастаған құлыққа байлап тастаған нәрсе ол ана әйелдерге енген кезде әйелдерде бір жиіркеніш сезім болады қорқыныш болады сондай болады ана деген ол жатырынан айналады мына жаңа мен айтып отқаным сол мына еркектердің өзі көп нені өлтіріп жатыр деген ол енді саған ол құлыққа қалай кіріп кетті ол әйелдер арқылы ма басқа ма әйтеуір ол құлықты қаралып тұр оны шығару керек қара қатынмен байланысты да бір қара қатынменен байланысты болған сол қара қатын ма өзі неше жыл болды постоянно бір қара қатынның қарғысы деп иә сол сонымен байланысты қаралық бар дейді сүйектерде іркілдек пайда болған яғни сенде сүйектеріңде кальций азайған бұна бостық пайда болады да ол енді не бірте бірте егер ойнаған болсаң сынып кетеді неғып кетеді сондай бір қауіп бар асқазаның бірі бүктелген арамасты көп жегенсің енді сондай ащыны көрген бірі бүктелген дейді ащыны көп жедім ба осындай бір жағдай болған қанда қойлық бар қаның қойылып кеткен яғни сенің керіншең қанысың төмен жұртта жоғары болатын болса сенде балта бұлшық етінде дейді сіреспесі тұр сіреспеден кейде мына сіңірі тартылады ма балта бұлшық еттен өзі байқайсың оны да арыстан бабаның жетегі бар арыстан баба сені жетекке алып жүр осы уақытқа дейін бір қолдау беру миының шырш қабатында кебіңкілік бар бұл да осы мына бас киімнен қубастық дейді да мұны мына осында әуелі адамда қубастық пайда болады да сосын барып жалғыздық пайда болады ана баста шырш қабаттарын кебіңкілік бар азайып кеткен ойлау қабілеті төмендей береді осынан бастап бүкіл сезімге неге неге әсер береді жұлынға дейін қадалған тікен бар енді жілік майда жіңішкеру белгісі бар жілік майдан азайған бірақ мынандайларда біз оны аруақпен біз енді түсінеміз оның кезін ал неде жалпы медицинада мынандай небір сырқат белгісін қоя алмайды қайдан біледі сенің жілік майыңды қайдан біледі сенің қарауыңды қайдан біледі теріде құрғақтық бар терің құрғақ сондықтан енді саған терлеу керек анау құрғақтық сенің ана теріңнің тер шығатын нелер бар жеті чакра дейді ғой бүкіл терінің нелері тескеріп кетті неғып қалған тіліп қалған он үш күн ем алуың керек жетіндіре бес қос дейді жүрекке дем салыну керек ясинмен тұздыққа нәс сүресін оқып шайыну керек яғни осы ем алғанмен бірге қосыла аласың тұз суға неге шелекке ма неге су құйып соған тұз салып жіберіп нәс сүресін дем салып өзің саласың да сонымен сосын шайынасың құманға бірдеме сонда ана денеңдегі ана тұрған өрістідегі тұрған нелерді алып түседі тұз су ал енді осы қазір енді бүгінгі жағдай мынау бұл әлі саған айтылмаған нәрселер көп біз мысалы мыналар оп оңай тексеремін да мен қазір осы айырмандай не қылып тұр ма сен осы аты жөніңдей мысалы қызылордадан да алматыдан да бүйтіп сұраса салуға болады да ол кезде
тағы да бір нелерің шығып тұрады. Мұналарды көп неғып тұрады, бекітіп тұрады, қайтап тұрады бір-бірін. Қазір бір-бірімізді ол тексеруде оңай. Бұл аурулардың мысалы ертең сен осы қамшылардың 70%-ынан құтыласың. Оны өзің сезесің. Үш рет қамшы алғаннан кейін түсіне бастайсың. О, мынау өмір сүруге болады ғой деп жеңілдей бастайды, бір неғыла бастайды. Бірақ шарт жаңағы айтқандай. Бастаймыз ба сонымен? Қалай? Бастайық көрейік. Иә. Осындай сосын хикметіне түсіңе не қыласың, жаңадан жаттайтының, ол сенің өзі неге берген бір жобаң болады, міндеттер адам. Сол жобаңа жалғасын көрсетеді. Ол сол жобаңа байланысты сенің кім болатыныңды, қандай сынағын берілгенін қыспақты сол артты. Бірақ бір кішкентай бір айылмен түсініп тұрады. Ал енді мына қара қатыннан кейін қалып деген ойланып айтқан тұқыммен келген нәрсе емес ол. Ол тұқыммен келген нәрсе емес. Енді қара қатынның қарғыс деп айтады кейде. Қара қатынның байланысты қарғап кеткен дейді. Қарғай берсін кім не айтпайды? Мына осындай көзіне менен сенбеймін де. Әйтпесе бәріміз де қарғайды, бәріміз де көрді. Деден өттік, ол әруақтар жүйелі қаржы жүйесімізден жүйесіне егерде саған сол лайық қолмайтын болса оны қайтар жүйелікті. Әзір мен оны неге мен не ғатырым, осындайдан көп сүйіп не ғатта, қара магияны оқыдым зерттедім. Гипнозды білем, онда зерттедім. Красный магия, белый магия деген Виктор Востоктан солар бәр, оны ата жолдай мен зерттеп Мен де жүр қара бақсы дейді онда. Бір жындылығым бар еді сондай. Осыларың бәрін зерттеп көрімді қарап алсаң, осыларың бәрін адамның өзін шығатын нәрседі. Сенде егер де оны қабылдайтын нәрсе болмаса, сенің қарғамақтың төбесінен тұрса, ол күн қарғысы дармайды. Дармайды. Ал енді сенде оны тұратын, өзінде тұратын болса, қабылдайтын нәрсе, ол кезде кез келген адам дейсің сен. Сағар деп жоқ қой. Бәрі өзінде тұр. Сен дұрыс өзің Құдайға жақын емін ұстайтын болсаң, мына қарыс нәрсенің бәрі өзін өзі жоғалып кетеді да. Ал сол өз егесіне барады бірден. Бірақ сол Құдайдың осы дегенімен жүре беру. Бұның артында енді қазір құпия тұр ғой, білмеймін. Арыстан баба сені жетектеп жүр. Сенде Түктібай атаның қыспағы тұр. Яғни сенде әрбір ашылмаған бір нәрсе бар, қазына бар, тығылып жатқан. Сен Құдайдың бір дейсің, қазынасын сақтап қалған. Сол ашылмай жатыр. Ол қалай болады? Оны мен айта алмаймын. Бірақ мен білетін нәрсе ертең үш күннен кейін өзі шамалы өзі ұйқың да түзіле бастайды, нең де түзіле бастайды, осы ішіне бастайды. Төртін кете бересің, кете бересің. Бірақ бізге бір ақ нәрсе осы қағиданы айтылған нәрсені сақтау керек. Ол жарайды, бастаймыз енді.